Баршаңызға қайырлы күн. Мен Мұрын жырау Сеңгірбекұлы атындағы Маңғыстау гуманитарлық колледжінің 4 курс студенті Таңатарова Қымбат. Менің таңдаған мамандығым шетел тілі мұғалімі. Менің бұл мамандықты таңдауымның себептері өте көп. Соның бірі ағылшын тілінің жаһандық тілі болуы болса, екінші бір себебі мен балалармен жұмыс жасағанды қатты жақсы көремін. Мен мамандығымды таңдауда ұзақ уақыт таңдау жасадым. Бірақ мені курстарда көрсеткен үздік нәтижелерім осы мамандықты таңдауға жол сілтеді. Менің тіл курстарына қатысуым маған көп көмегін тигізді. Және де біз осы уақытқа дейін көптеген кәсіптік практикалардан өттік, біраз тәжірибе жинадық, өз мамандығымыздың қыр-сырын ұғындық. Және мен таңдау жасауда қателеспегенімді түсіндім. Бүгінде мен өз жинақтаған тәжірибелерімді, білімімді пайдалана отырып, Ақтау қаласындағы Қадам оқыту орталығында ағылшын тілінен сабақ беремін. Менің оқу және практика барысында түсінгенім, мұғалім тек мұғалім ғана емес, спортшы да, өнерпаз да бола білуі қажет. Сондықтан да мен өзімді спорттық сайыста да, білім додаларында да сынап көрдім. Соның бірі WorldSkills колледжлік чемпионаты болды. Бұл сайыстан мен бірінші орынға ие болып, облысқа жолдама алдым және дайындық үстіндемін. Осы уақытқа дейін арнайы кәсіпкерлік мектептерден білім алып, сертификаттарға ие болдым. Менің бұл сайыстағы құзыреттілігім бизнес және кәсіпкерлік бағыты болды. Менің бұл саланы таңдауымның да себебі жоқ емес. Мен Таңатарова Қымбат WorldSkills 2020 Маңғыстау өңірлік чемпионатына бизнес және кәсіпкерлік құзыреттілігі бойынша қатысамын. Алдағы уақытта мен тек өзімді мұғалім ретінде ғана емес, сонымен қатар бизнес саласында да сынап көргім келеді. Және де мен болашақта дәл осы құзыреттіліктің маған пайдасын тигізетініне сенімім мол.